қонақтар, Қарағанды облыстық тарихи өлкетану музейіне қош келдіңіздер. Біздің музей 1932 жылы 7 қарашада ашылған болатын. 1938 жылдан бастап Қарағанды облыстық тарихи өлкетану музейі деп аталып келеді. Қазір сіздердің алдарыңызда Қарағанды облысының картасы көрсетілген. Қарағанды облысы 1932 жылы 7 наурызда Петропавл қаласының орталығы болып құрылған болатын. 1936 жылы екі учаскелік аймаққа бөлінеді: солтүстік Қазақстан және Қарағанды. Қарағанды облысы Қазақстанның орталық аймағында орналасқан және республиканың жалпы 1/7 бөлігін алып жатыр. Қарағанды қаласының халқының саны 1.300.000 адамды құрайды және жерінің аумағы 428.000 шаршы километр аумақты алып жатыр. Жалпы Қарағанды облысында 9 аудан, 11 қала, 39 ауыл, 168 ауылдық округ, 558 елді мекен бар. Және осылардың ішіндегі ең үлкен қала Қарағанды қаласы облыс орталығы болып табылады. Картамызға қарасақ, картамыздың жанында шартты белгілер орналасқан. Шартты белгілерден облысымыз өсімдіктер, жануарлар әлеміне, табиғи ресурстарға, пайдалы қазбаларға өте бай екенін көруге болады. Қазір біздің алдымызда облысымыздың мәдениетімен, өнерімен, білімімен, тарихымен, медицинасымен таныстыратын 16 залымыз бар. Бірінші зал кіріспе залы деп аталады. Біз қазір музейіміздің бірінші залы кіріспе залында тұрмыз. Кіріспе залында егеменді Қазақстанның дамуының негізгі кезеңдері баяндалған. Және де сіздердің жан-жақтарыңызда тұрған көк баннерларда тәуелсіз Қазақстанның кезінде қабылданған негізгі заңдар мен декларациялар көрсетілген. Ал сіздердің алдарыңызда Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздері ту, елтаңба және де гимн көрсетілген. Және де біздің негізгі іргелі заңымыз Конституция. Қазақстан Республикасының Конституциясы 1995 жылы 30 тамызда қабылданған болатын. Ал менің артымдағы суреттерде елордамыз Нұр-Сұлтанның негізгі басты ғимараттарының бірі бәйтерек. Бәйтерек елордамыздың символы болып табылады. Бәйтеректің ұзындығы 97 метрді құрайды, үстіндегі шарымен алған кезде 105 метрді құрайды. Және де бәйтеректің дизайны тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлымен жасалынған. Сонымен қатар біздің Ақорда президенттің резиденциясы, яғни президентіміздің қызмет орнын көруге болады. Сонымен қатар елордамыздың 15 жылдығына арнап салынған Хан Шатыр ойын-сауық орталығы, Хан Шатыр ойын-сауық орталығының ерекшелігі үстінде пляж орналасқан. Пляждың құмы арнайы Анталиядан алып келінген болатын. Ішіндегі температура үнемі 30-40 градусты ұстап тұрады. Келесі кезекте Қарағанды қаласының картасына назар аударсаңыздар, Қарағанды қаласы 1934 жылы қала атауын алған болатын. Әр жылдың 10 ақпанда қала күнін тойлаймыз. Картадан сіздер қаламызда орналасқан негізгі басты ғимараттар мен ескерткіштерді көруге болады. Олардың бірі ақын интернационалист Бұхар жырау Абылайхан кеңесшісіне арналған ескерткіш. Ескерткіш 2008 жылы ашылған. Ақиық ақын Қасым Аман Жолов ескерткіш. Ескерткіш 2011 жылы ақынның 110 жылдығына арнап ашылған. Ол жерде ақынның соғыстан кейінгі стильде киім киініп, қолына дәптер ұстаған кезі бейнеленген. Сонымен қатар қазақ әдебиетінің негізін салушылардың бірі Сәкен Сейфуллин ескерткіші. Ескерткіш 2008 жылы ашылған болатын. Қарағанды циркі 1983 жылы ашылған. Және де орталық саябақтың алдында орналасқан шахтерлар даңқы монументі, яғни орыс қазақ кеншілерінің тас көмір ұстап тұрған бейнесі көрсетілген, яғни орыс қазақ кеншілерінің арасындағы татулықты бейнелейді. Сүйінші монументі, яғни тәуелсіздігіміздің 10 жылдығына арнап ашылған, яғни ат үстінде шауып сүйінші сұрап келе жатқан жауынгердің бейнесі көрсетілген. Қарағанды Сарыарқа әуежайы, яғни Қарағанды Сарыарқа әуежайы өте ерекше, яғни Қазақстандағы алғашқы шетелге рейстер осы біздің Қарағанды Сарыарқа әуежайынан бастау алған. Сонымен қатар ұлы ақын Абай Құнанбаевқа арналған ескерткіш. Ескерткіш 2008 жылы ашылған. 2004 жылы ашылған қаламыздағы ең үлкен ойын-сауық орталықтардың бірі Абзал ойын-сауық орталығы. Қарағанды вокзалын көрсеңіздер болады. Сонымен қатар Қарағанды кеншілер мәдениет сарайы 1940 жылы құрылысы басталғанымен 19соғыстың басталып кетуіне байланысты құрылысы тоқтатылып, тек 1952 жылы құрылысы жанданып қайта қолдануға берілген болатын.